Акыш билігі Ирактағы ахуалға алаңдаулы. Себебі сунниттік қарулы топтар елдің солтүстігіндегі қалаларды бірінен соң бірін басып алуда. Соған байланысты таяуда Барак Обама Пентагонның әскери ұшақтарының көмегімен солтүстік аудандарға әуеден гуманитарлық көмек тасталған мәлімдеді. Және елдегі содырларға қарсы операцияны ұйымдастырылып, оған дайын екенін атап өтті. Мен бүгін Ирактағы екі операцияға байланысты рұқсатымды бердім. Олардың мақсаты елдегі америкалық мамандармен гуманитарлық көмек ретінде жіберілген керек жарақ заттарды қорғау және арнайы бақытталған әуе шабуылдарының арқасында жергілікті мыңдаған бейбіт тұрғындарды аман сақтап қаламыз деп үміттенемін. Соңғы мәліметтерге сәйкес, ислам мемлекетінің жасақшылары 15 шаһарды қол астына алды. Ал 50 мың тұрғынды Каракош қаласындағы христиан қауымы қазір бас сауғалауға мәжбүр. Сондықтан оларға аштық қаупі төніп тұр. Енді қарулы жасақшылар Ирактың Күрдістан аймағына қарай бет алған. Таяуда олар аталған аймақпен шекарадағы бекетті басып алдық деп мәлімдеді. Бірақ күрдтер жағы бұл ақпаратты теріске шығаруда.